Ақтөбе қаласындағы мектеп оқушыларының басым көпшілігі кітаппен әрі ыстық тамақпен қамтамасыз етілген. Мамандардың айтуынша, кейбір балалар тегін тамақтанады. Халықаралық ұйымдардың көмегімен Қарағанды облысындағы бірнеше бұлақ тазартылды. Бұл игі істі қолға алған азаматтар үлкен бұлақтарды мемлекет өз қамқорлығына алуы керек дегенді айтады. Нұр Отан партиясының оңтүстік Қазақстан облыстық филиалында кезекті ашық қоғамдық қабылдау өтті. Ақтөбе қаласындағы мектеп оқушыларының басым көпшілігі кітаппен әрі ыстық тамақпен қамтамасыз етілген. Мамандардың айтуынша, кейбір балалар тегін тамақтанады. Бұл нөмірі 11-ші орта мектеп гимназиясының 43 оқушысына арнайы дайындалған үстел. Бүгінгі ас мәзірінде шырын, сорпа мен еттен дайындалған жеңсік ас бар. Ыстық тамақ үшін мемлекет оларға күн сайын 120 теңге бөледі. Ал өзге балалар тамақты асханадан сатып алады. Мәзірге қарасақ, сорпа бағасы 200 теңге. Екіншіге берілетін ыстық тамақ құны да сол шамада. Ал шай бағасы 30-35, тәтті бөлке 50 теңге. Асхана иесінің айтуынша, кей атана баласына бір стақан қара шай мен бір дана тәтті бөлкеге тапсырыс береді екен. Бұл 80 теңге. Ал оқулық жайына келер болсақ, нөмірі 11-ші мектеп гимназиясының 1300-ден астам оқушысы негізгі пән оқулықтарымен түгел қамтылған. Все дети нашей школы учебниками обеспечены. Мектеп оқушыларына қажетті негізгі пән оқулықтары бар. Биыл 1-ші, 3-ші, 4-ші, 6-ші және 10-ші класс оқушыларына қажетті оқулық түгел таратылды. Ал 2, 7, 9-ші класс оқушылар үшін ата-аналар сый жасады. Яғни өткен жылы баласы 2-ші, 7-ші, 9-ші класта оққан ата-ана кітапты мектепке сыйлап, біз оны үлестіріп бердік. Бұл игі іс болды. Қазір 5-ші және 6-ші класстың әдеби оқу пәнінің оқулығы және технология, сурет салу кітаптары аздық етеді. Балаларды өнерге баулайтын кітаптар жоқ болғанымен, олар тәжірибе жүзінде барлық өнерді үйреніп жүр. Мектепте кітап жеткілікті, ал аз қамтылған отбасы балалары ыстық тамақпен қамтылған. Нөмірі 2-ші мектеп гимназиясында да дәл осы көрініс. Нашей школе 1431 учащийся. Биыл бізде 1431 бала білім алып жатыр. Оқушылар қажетті негізгі оқулықпен түгел қамтылды. Ал 2-ші, 7-ші, 9-ші класс өткен жылы білім алған балалардан алды. Өзге кітап мектеп кітапханасынан үлестірілді. Ал тамақтануға келер болса, бізде 36 оқушы тегін тамақ ішеді. Өзге кластың ата-аналары асхана иесімен келісім шарт жасап, өз қаржыларына оқушыларға мәзір дайындайды. Айта кетейік, мектептегі ыстық тамақ құны осыдан 6 жыл бұрын 120 теңге болып бекітілді. Күні бүгінге дейін білім ордаларының басшылары мемлекеттік тапсырысты бұдан асырған емес. Халықаралық ұйымдардың көмегімен Қарағанды облысындағы бірнеше бұлақ тазартылды. Бұл игі істі қолға алған азаматтар үлкен бұлақтарды мемлекет өз қамқорлығына алуы керек дегенді айтады. Тілеуғабыл Есенбекұлының жеке шаруа қожалығы бар, кәсіпкер. Өзі аудандық шаруа қожалықтарының төрағасы. Кәсіпкер Ақсуайұлы ауылының айналасында 10 тұщы су көзін қамқорлыққа алған. Еріктілердің көмегімен бұлақтарды тазалап, айналасын қоршаған. Бүгінде 3 бұлақты жөндеп бітіріпті. Аймағымызда бағдарлама бойынша жалғыз өзінің жобасы қолдауға ие болып, халықаралық ұйымдардың 40,000 ақш доллары көлемінде грантты ұтып алған. Бұл жоба 4 жыл бұрын жасалғанмен, енді ғана қаржы бөлініп қолға алынуда. Келесі жылдың қараша айына дейін тиісті жұмыстарды аяқтауға жетті. Қалған бұлақтарды біз ревизия жасап, біздің консультант жігіт бір аралап жүріп, осы оншақты бұлақты таңдап алғанбыз. Соның осы бірінші бұлағы. Қазір енді бұны қазір 600-дей адам су ішеді, 100 семьядан артық. Біріккен ұлттар ұйымы мен Еуроодақтың жасыл экономиканы дамыту және су ресурстарын тиімді пайдалану аясында біріккен жоба Қазақстанда 2015 жылдан бастап енгізіле бастады. Жасыл экономика үлгісіне өтуде Қазақстанды қолдау бірлескен жобасына 7,100,000 еуро бөлінген. Оның ішінде шағын жобаларды жергілікті елді мекендерде жүзеге асыруға 600,000 еуро берілмек. Қазақстанда 14 грант бойынша тиісті жұмыстар атқарылмақ. Қарағандыда жаңбыр суын пайдаланатын 2 жылыжай ашылып, тамшылатып суару жүйесі де қолданылуда. Содан кейін мына жерге мал да бәрі де осы жерге жайылып жүрген. Бұл баяғыдан жақсы жәкеңнің бұлағы болған бұл жер. Сол жерден су өзімен өзі шығып жатқан. Бірақ жан-жағы лас болып, адамдар келгенде ондай удобство болмаған. Әр үйде
су келген, водопровод толықтай қамтылған бұл жақта. Бірақ та ауыз суды, жаңа өздеріне таза суды, өші тұщы су ең жақсы дәмді суды өші жерден ішеді. Тілеуғабыл Есенбекұлының бастамасымен тазартып, ретке келтірген бұлақтарынан аудан тұрғындарымен қоса жолаушылап келгендер де тұщы су алып кетеді екен. Табиғат жанашырының пікірінше, бүгінде бұлақтар қараусыз қалды. Оған қоса артезиан құдықтарынан құбырлар тартылғандықтан шағын тұщы су көздері құрғап қалған. Сондықтан үлкен бұлақтарды мемлекет өз қамқорлығына алып, тұщы су көздерін сақтап қалуға жергілікті тұрғындар да атсалысуы тиіс, дейді кәсіпкер. Нұр Отан партиясының оңтүстік Қазақстан облыстық филиалында кезекті ашық қоғамдық қабылдау өтті. Түлкібас ауданының тұрғыны Асанбек Мырхамытов аудандық ішкі істер қызметкерлерінің жұмысына көңілі толмайды. Құрылыс материалдарына ақша берген азаматтан енді арызданушы не ақшасын, не құрылыс материалдарын қайтара алмай әлек. Нұржан басқа деген кәсіпкерменен ақша алады ғой, кірпіш әкеп береміз деп. Не ақшасы жоқ, не кірпіші жоқ. Негізі ағыр шағын қай уақытта қаралады, қанша күнде әкеп келу керек маған. Айтып отырған мәжімізді бір жыл бұрын жазған, бір жылдан бері ешқандай жауап алған жоқпын деп қазбалап тексердім. Егер де шын мәнісінде бір жыл бойы сізге жауап бермеген болса, бұларды тәртіп жауапкершілікке тартыстырылады. Тұрлан елді мекенінің тұрғыны Холбибі Боранқұлова Сайрам аудандық жеке сот орындаушысының іс әрекетін заңсыз деп есептейді. Азаматтық құқығына нұқсан келтірген қызметкерге тиісті шара көрілуі тиіс, дейді екінші топтағы мүгедек. Президент айтпады, повернись лицом к людям, дейді. Сендер айтар, біздер бетімен қарындашы маған келіншек деп бізге. Сендер не үшін істейсіңдер, біздер үшін работаете. А у вас получается, вот в одно дело прицепитесь, это решение, а вот у меня не видите. Ашық қоғамдық қабылдауға қатысқан сала мамандары бұл мәселеге қатысты тексеру жүргізіп, қорытындысымен шағымданушыны жазбаша түрде таныстырамыз деп уәде берді. Сол жерде сол полиция бөлімінің бастығы міндетін атқарушы отыр, бәрін естіп отыр. Қазір бақылауға алдым, сізге міндетті түрде жазбаша түрде жауап беріледі. Егер болмаса, қазір күтіңіз, бірге барып, бірге күресіп, тіркелген жөнінде арызын. Қарасу ауылының тұрғыны Малика Ахметова күйеуінен алимент өндіре алмайтынын айтып көмек сұрап келіпті. Бұл азаматша да енді үмітін үзбейді, қолдау болатынына сенімді.